қымбатты көрермен қауым, Өзбекстан спорт кешені толған жанкүйер Дилербек Оразбоевқа қолдау көрсетсе, көгілдір экранның ар жағында тұрған барша қазақ елі әлем чемпионы тараздық Тарлан Елдос Сметовқа қолдау көрсетіңіздер. Қымбатты көрермендер, өте тартысты және мағыналы кездесу. Әрине, Дилербектің бүкіл жергілікті жанкүйер алдында татамиде жер жастанғысы келмейді. Ал біздің Елдос болса, дәл Ванг, міне көріп отырсыздар, біздің аспан асты елінен келген төрешіміз, қазақ десе бұл кісінің жақсы көретінін білеміз негізі. Бірақ енді қазір Елдосқа бір бүйрек бұрама бұрмайма оны көре жатарсыздар. Өйткені алашапанды ағайындарымыз да өз жерінде өткізіп жатыр. Осымен үшінші мәрте Азия чемпионатын естеріңізге сала кетейік, Қазақстан құрама командасы 1993 жылдан бері қарай сонау Макаода өткен құрлықтық біріншілігіне қатысып келе жатыр. Сол жолы бір алтын, бір күміс, бес қола медаль алған. Жалпы осы тәуелсіздік 25 жылдығының ішінде біздің дзюдошыларымыз Азия чемпионатының 100 медалін жеңіп алыпты. Оның 12 алтын, 20 күміс және 68 қола медаль екенін естеріңізге сала кетейік. Оразбоев Смет, не көріп отырсыздар? Елдос алғашқы минуттарда өте ширақ қимылдайтынын жақсы білесіздер. Бұл енді Елдосқа қолдау көрсетіп жүрген Тараздағы олимпиадалық даярлау орталығының басшысы Ернар Ибраимов мырза. Өзі де ол кісі спортшы. Сондықтан да бүкіл Тараз елі, бүкіл Қазақстан енді көріп отырсыздар, анау 66 келідегі әлем чемпионы атанған. Сондықтан да қымбатты көрермендер, дәл қазір бүкіл әулиеата жері, оның ішінде де әрине бүкіл Қазақстан қолдау көрсетіп отырғандықтан, бірақ екеу ара кездесуде Оразбоев сан соқтырған жақсы білесіздер, біздің Сметов дегенмен де қазір қалай болар екен. Елдосқа да енді жалпы құрлық біріншілігі оңай болған жоқ. Армен Бангасарт, не көріп отырсыздар? Армен Бангасарт көрсетіп еді. Қытай рефери біздің Елдосқа бір шидо берді. Міне бағана, не көріп отырсыздар? Айттым сіздерге қымбатты көрермендер, бұл біздің кінәміз жоқ. Бұл жерде техникалық ақауларға байланысты кейде осындай таспалар үзік-үзік кеп жатыр. Бағана ескерттім, сондықтан да бізден еш теле экранға немесе қазспорт арнасына наразылықтарыңызды білдірмеңіздер. Көріп отырсыздар, Дилербек десе бүкіл Өзбекстан спорт кешені қолдау көрсетті. Әлі бар уақыт. Енді көріп отырсыздар, іштен шалға сігіп жатыр Дилербек, бірақ енді соған жіберіп қояйын деп жатқан жоқ. Елдос Сметов жаңа айтып өттім, бірінші айналымда Вьетнам спортшысын жеңген, онан кейінгі оңтүстік кореялық қарсыласын ұтқан ширек финалда Ким Чан Йонгты жеңген болатын. Ал енді Елдос жартылай финалда жаңа қола жүлде алған Юма Ошимадан мықты екендігін байқатқан болатын. Сондықтан да бұл жерде әрине татами көмектесіп жатыр, бірақ Елдос екінші жүлде алатында емес еді. Ширақ қимылдап жатқан Елдос, әдіс жасауға барып жатқанда Елдос Ермек Имамбек ағамыз сабырлық танытып отыр, әліптің артын бағып отырау. Ермек ағамыз өте өзі де табиғатынан сабырлы кісі ғой. Қазір енді соңғы сәттерді күтіп жүрген болу керек. Оразбоевқа да опық жеп қалмау керек әрине, бірақ біз қымбатты көрермендер, не жағдай өте қиын. Қымбатты көрермен қауым, жағдай өте қиын, көріп отырсыздар. Үшінші ескертуін алды, енді біреу алса болды, белдесу тоқтатылады. Елдос, бүкіл қазақ елі сенің дамысыңды қамшылап отыр. Мынау енді білесіздер, Самсунда анау Дюссельдорфта Елдос бүгін жарақат алып қалған болды, сол жарақат сыр берген болу керек, иығыда анау жараны ауыртпайтын нәрселерін жабыстырып апты, бірақ Елдос
өзінің деңгейінде белдесіп жүрген жоқ. Әрине, Алматы татамидегі жасашы. Елдос, сен классикалық күреспен күресетін азамат едің ғой. Оң солын бірдей әттегенай. Міне, дилер, дилер деп айғалап атыр. Елдостың бірақ оңы да солы да бірдей еді. Бекер әлем чемпионы емес еді, амал не? Әттің артын бағай, қымбатты көрермен қауым, болашаққа үмітпен қарайтын елдің ұрпағы болғандықтан сабырлық танытайық. Біздің ел досымыз жерге қаратпау керек. Әулиеталықтар, ниеттеріңізді білдіріп, қолдау көрсетіңіздер экранның ар жағында. Жамбылға да Өзбекстан жақын ғой, біраз жігіттер барған шығар. Бірақ енді дәл қазір Дилердің біздің тым істетпей тұр біздің ел досқа. Бір минут қалды. Жасаш, ей, тамаша! Амал не, іштен шалу өтпей қалды. Айттым ғой, Елдос классикалық күреспен күресетін дзюдошы бұл. Соңғы сәтте бірдемесін жасап кету керек. Бір юко шіркін, кемі бір юко. Айтпесе, японда тақиямызға тар келмесе дәл қазір. Бұл жерде енді ресми сапармен Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Өзбекстанға барған жақсы білесіздер қымбатты көрермен қауым. Дәл осы сәтте, ай, әттеген ай. Дәл осы сәтте өзбек пен қазақ палуаны татамиде. Азия. Тартшы, жарайсың Елдос, керемет, айттым ғой. Елдос классикалық күреспен күресетін палуан, нағыз әлем чемпионы. Барша қазақ елі, алтын медальдарыңыз құтты болсын. Қазақтың асықтай ұлы. Қарапайым ғана біздің Елдос, міне көріп отырсыздар. Озды ойыпты, бүкіл жергілікті жанкүйерлерді 12 мың көрермен сияқты Өзбекстан спорт кешенде. Соның алдында жер қаратып кетті. Барша қазақ елі дәл қазір, міне ерекеңе де жарайсың деуге болады. Тақияны асмаға түнде біздің көк туымызды көкке көтеріп өшірді, қолдау көрсетіп отырған жергілікті көрерменге де. Бұл деген енді тарихи жеңіс қымбатты көрермендер. 20 секундқа шыдамады Дилербек. Елдосты айттық, тіл көзіміз тасқа, дәл осындай жеңісті тілейміз біз Елдосқа Рио татамиінде қымбатты көрермендер. Ернар Ибраим қолдау көрсетіп жүр мынау енді олимпиадалық даярлау орталығының жетекшісі. Міне барша әулиеата жері, тараздықтар, жеңістеріңіз құтты болсын. Қазақ елі, міне Елдостың құрметіне бүгін Өзбекстан жерінде екінші мәрте қазақ елінің әнұраны шырқайды. Өйткені бірінші біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев келген сәтте және қазақ спортшылары жеңіс тұғырының еңбек сатысына көтерілгенде қазақ елінің әнұраны шырқайды. Бүгін міне дәл қазір көріп отырсыздар қымбатты көрермен қауым. Ермек Иманбековтің төл шәкірті Қалымжан Жылқайдиевтің шәкірті Елдос Сметті көріп отырсыздар. Тамаша самбының тамаша әдісін қолданды Дилербектің өзі де ойламады. Бірақ нағыз шебер, шын шеберге тұсау жоқ деген осы қолға ауырту әдісін жасайды деп Дилербектің көрдіңіздер. Татамиде тыпырлаған Дилербектің дәл міне сәті жаны көздің ұшына көрінді. Шынтағын сындырып жібере жатады Елдос. Осылайша бүкіл миллиондаған өзбек көрерменнің алдында Дилербекті зар егіретіп кетті. Жарайсың Елдостан басқа айтарымыз жоқ. Эти кадры показывают, что нельзя сбить чемпиона, что и продемонстрировал Елдос Сметов. Он доказал, что казахстанское дзюдо сегодня является, ну, одним из самых динамично развивающихся. И то, что прошел чемпионат мира в Астане, и